Павлодар облысында ақпанның 26 мен наурыздың 6 аралығында Сібір жарасының, бруцеллездің және құтырудың алдын алу бойынша 10 күндік өтті. Эпидемиологиялық қадағалау бөлімінің басшысы Бақыт Бекбаеваның айтуынша, соңғы жылдары Екібастұз өңірінде құтыру ауруының зертханалық расталғаны жағдайы тіркелмеген. Алайда үй жануарлары мен қаңғыбас иттердің адамдарды қауіп алғаны жайлы шағымдар болған. Былтыр 329 адам осы ит қауіп не болмаса мысық тістеп алған кезде осы травматологиялық бөлімшенің дәрігеріне жүгінді. Олардың барлығы екпе алып, екпелерін толық күйде алып, ешқандай тырысқақ ауру байқалмады. Егерде сіздің жақыныңызды, балаларды не болмаса үлкен адамдарды осы қаңғыбас ит болсын, үй иті мысығы тістеп алған болсын, не болмаса далада табиғат аясында сіздерді қандай да бір жабайы аңдар тістеп алған болса, міндетті түрде Екібастұз қалалық ауруханасының травматологиялық бөлімшесіне барып, арнайы медициналық көмек алып, және де екпе алуға сіздерге шақырамын. Неге десеңіздер, және естеріңізге саламын. Неге десеңіздер, тағы да қайталап айтамын, бұл өте қауіпті ауру. Жыл басынан бері бізге полиция құзырынан 19 заявка түсті. Сол 19 заявканы біз жұмысын істеп атқардық. Жануарлар арасында жұқпалы ауру түрлерінің бірі Сібір жарасы. Ол аса қауіпті жұқпалы аурулар қатарына жатады. Бұл ауру түрі мал жануарларымен қатар адамдарға да жұғады. Павлодар облысында жануарлардың Сібір жарасын жұқтыру оқиғасы соңғы рет 2015 жылы тіркелген. Ақмола облысында 15 жағдай болса, былтыр Қарағанды облысында 3 жағдай, Жамбыл облысында 18 жағдай болды осы Сібір жарасымен. Павлодар облысында болған емес. Павлодар облысында ең болған жылы ол 2015 жыл Ақсу өңірінде болды. Мал ұстап отырған адамдарға міндетті түрде бруцеллез болмасын, Сібір жарасы болмасын, мал сойған кезде алдымен ветеринарлық дәрігер оны қарап алу керек. Ветеринарлық дәрігер қарағаннан кейін ол рұқсатын беру керек. Егерде дәрігер мына мал сау, союға болады деген кезде сою керек. Және де малды сойған кезде сақтық шараларын қолдану керек. Міндетті түрде резеңке қолғап болу керек, үстінде халат болу керек, аяғында резеңке етік болу керек, және де міндетті түрде қасында егерде бір жараланып қалған болса, бірінші көмек беретін дәрі-дәрмектер болу керек. Жараны таңатұғын, жараны залалсыздандыратын дәрілер болу керек. Бізде 7 сибириязный захоронение бар. Ол қоршаулы, оқшаулы, дөкі плитамен, түголымен айына бір рет өзім барып тексеріп кетемін. Табличкасы бар анау, жазуы. Екеуі Тай ауылында, біреуі Ақкөл ауылында бар, біреуі Шідертіде бар. Солай бар бізде 7 сибириязный захоронение. Міне бүгін басталды ғой, қан 1 марттан бастап. Бірінші Сібір жарасын егеміз. Қан алмай тұрып, қан алғаннан кейін Сібір жарасын егіп кетеді. 14 күннен кейін сосын Қарасанға қарсы егеді. 14 күннен кейін сосын бешенство дейді ғой. Соны егеді, туберкулин егеді, солай егіп жүріле береді жұмыс басталды уже. Міне жігіттер әкеліп жатыр қандарын, малдарын егіп жатыр. Бірінші сол Сібір жарасы бірінші очередь бізде қолда тұр. Сібір жарасына биыл міне бірінші полугодияға ірі қара малдарға 28500 вакцина бөлінді. 28500. Мелкий рогатый скотты қойлар, ешкілер, оған 22500 дана бөлінді вакцина. Ол бірінші полугодияға ғана. Екінші полугодия жеке келеді ол. Ол августтың басында келеді, июльдің аяғында келеді, екінші полугодияға. Бруцеллез ауруына келетін болсақ, облыстық ветеринарлық станцияның Екібастұз бөлімінің деректері бойынша жақында ғана Теміржол ауылдық округіне қарасты Құдайкөл ауылында ірі қара малдың бруцеллезге шалдығуының 7 оқиғасы тіркеліпті. Мамандардың айтуынша, бруцеллез ауруының жыл сайын кездесуіне себеп мал өсірушілердің жұмыс барысында қауіпсіздік ережелерін елемеуі және адам бруцеллез жұқтырған жағдайда оны анықтау қиынға соғады. Бруцеллез ауру
өте созылмалы ауруға келіп соғады. Егерде жас балалар, ер адам, жас жеткіншектер, балалар, ер балалар ауырса, ол бедеулікке келіп соғады кейін. Ал енді жас қыздар, келіншектер ауырса, онымен ол түсік тастауы мүмкін. Және де үлкен кісілер ауырғанда олардың буындары сырқырап ауырып, ол созылмалы ауруға келіп соғуы мүмкін. Ол емделмеген кезде мүгедектікке әкеліп соқтыруы да мүмкін. Сондықтан бруцеллез ауруына шалдықпас үшін міндетті түрде сүтті қайнатып ішу керек. Басқа да сүт өнімдерін жасаған кезде міндетті түрде сақтық шараларын сақтау керек. Және де ауру мал пайда болса, қорада оны оқшаулап, дезинфекция жасап, міндетті түрде сақтық шараларын орындау керек.